Жоғарыға температурасы әсерінен дала өртінің қаупы сейілген жоқ. 27 жылды күні Жәнібек ауданында 90 гектар, Сырма ауданында 12 гектар аумақтағы құрғақ шөп өртенді. Өрттің шығу себебі анықталуда деп хабарлады Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі. Облыста өрт қаупы кезеңінен бастап жалпы аумағы 24 000 гектардан астам 10 табиғи өрт және 63 табиғи жану фактісі тіркелген. 27 шілдеде өңірдің қос ауданында құрғақ шөп жанып кетті. Өрт сөндірушілер Жәнібек ауданындағы жану дерегін сағат 12:22 уақыт шамасында анықтаған. Қызыл жалын Өнеге ауылына жақын маңдағы шаруа қожалығы аумағындағы 90 гектар жерге шапқан. Өртті ауыздықтауға арнайы техникалар мен төтеншеліктер, сондай-ақ мемлекеттік емес өрт бөлімі жұмылдырылған. Өрт сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінен 4 дана техникамен 19 адам, ерікті өрт сөндіру құрылымынан 5 дана техникамен 21 адам, жеке шаруашылық серіктестіктерінен 1 дана техникамен 3 адам, мемлекеттік емес өртке өрт сөндіру бөлімінен 1 техникамен 3 адам жұмылдырылды. Өрт 21 сағат 00 минутта ұшаланып, 22 сағат 05 минутта толығымен сөндірілді. Сырым ауданының Сарой ауылдық округінде тұтанған өрттің жалпы аумағы 12 гектар жерді құрайды. Оған жапсарлас Шұқырқұдық аумағындағы құрғақ шөп те күлге айналған. Өрт 19 сағат 06 минутта толығымен сөндірілді. Зардап шеккендеріміз, жарақат алғандар жоқ. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті хабарлайды. Облыста 30-35-39 градусқа дейінгі жоғарғы температура сақталады. Облыстың оңтүстік бөлігінде 41 градусқа дейін көтеріледі. Сала мамандары жоғары ауа температурасын ескермей, табиғатта демалу кезінде ашық отты қараусыз қалдыру, темекі тұқылын сөндірмеу салдары тілсіз жаудың тұтануына алып келетінін ескертеді. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.